Отбасыңызда орын алған мына 5 нәрсені ешкімге айтпаңыз. Бірінші, отбасында болған ұрыс-жанжалды. Екінші, отбасылық өмірді. Үшінші, жүріс-тұрысыңызды. Төртінші, ішіп-жегеніңізді. Бесінші, төсек қатынасыңызды. Себебі бұл өмірде мәңгілік еш нәрсе жоқ. Досым деп жүрген жақын адамдарыңыз күндердің бір күнінде араңыз алшақтап, алыс адамға айналуы мүмкін. Сонда кезінде айтқан сырларыңыз үшін өзіңіз қатты опық жеп, сол құпияңызды өзіңізге қарсы пайдалануы да мүмкін. Сондықтан сырыңызды көрінгенге ақтарудан сақ болуды ата-бабаларымыз о бастан біліп айтқан. Осы ретте сырыңды төккің келсе, шелектің тесік еместігіне көз жеткіз деген нақыл еске түседі. Қонақ аз отырып көп сынайды. Жолға шықсаң сайлан, 5 қаруыңды байлан. Ат аяғын семірер, адам құлағынан семірер. 6 аға бірігіп әке болмас, 7 жеңге бірігіп ана болмас. Құлан басына күн туса, қодығына қарамас. Хан жарлығынан қатын жарлығы күшті. От жақпаған үй қорамен тең, кісі кірмеген үй моламен тең. Қатынның қоры табашыл, еркектің қоры тобашыл. Одан шыққан күн ашы, жаман қатынның тілі ашы. Көшерде жұрт жаман, айырылсарда әйел жаман. 2 қатын алғаның, өзіңді отқа салғаның. Аш итке ас берсең, анаңа тартқаның. Жаяуға ат берсең, атаңа тартқаның. Қасық асым, қайғысыз басым. Қатыны би жігіттің, қайын елі қадірлі. Сараң қатын майын тұғымен құртар, жаман қатын кірін сұғымен жыртар. Бала, баланың ісі шала. Келін жақсы болса, немере тәтті. Туған үйдің түтіні жылы, өз анаңның күтімі жылы. Батыр деген жігітті үйінде көр, ақын деген жігітті дауда көр. Сұлу емес, сүйген сұлу. Жасық адам жасына жетпей қартаяр, асыл адам жасына жетпей марқаяр. Жұмсақ ағаш құртқа жем, жұмсақ адам жұртқа жем. Темір сырын отта танытады, адам сырын жоқта танытады. Жақсы сыйлағанның құлы, жаман қорыққанның құлы. Адамгершілікке арналған 3 сауап бар. Шөлге құдық қазған 1 сауап, өзенге көпір салған 1 сауап, жолға ағаш жеккен 1 сауап. Ақ сауыттың жағасы бар жеңі жоқ, шын жақсының ашуы бар кегі жоқ. Болар адам 15-інде бас болар, болмас адам 45-інде жас болар. Жыланға түк біткен сайын қалтырауық келеді, жаманға мал біткен сайын бақырауық келеді. Пәле жала жолын ұят кеседі, ұятсыздық ердің емсіз кеселі. Жат асыңа қарайды, дос басыңа қарайды. Қамыстың шоғы болмас, көк судың тоғы болмас. Бесіктегі баланың күлгенін көрген бір мұрат, алдынан түсіп ананың жүргенін көрген бір мұрат. Мейірімі мол ананың жүрегі жылы, қолы кең, кең пейілді атаның жүзі жылы, жолы кең. Атадан жақсы ұл туса, қар үстінде от жанар. Атадан жаман ұл туса, ат үстінде ит қабар. Біткен іске сыншы көп, піскен асқа жеуші көп. Әкең барда ел таны көріп жүріп, тың барда жер таны желіп жүріп. Үмітсіз жаннан без, қайырымсыз малдан без. Құрметті оқырман, видеоны ұнаса лайк басып, комментарий қалдыра кетіңіз. Және де каналымызға тіркеліп алуды ұмытпаңыздар.